Здравствуйте! Здравствуй, сынок. Сынок, ты не казахша? Сынок, ты ген, он, альде. Емделюшу деген сөз бе? Емделюшу деген. Неше, аманда сұлдың қазақшасы ғой? Здравствуйте. Здравствуйте? Здравствуйте, сынок. Қайдағы сынок? Біз екеуміз құрдаспыз ғой. Қазақша білесің ғой, е? Айта беріңіз, сіздің қай жеріңіз ауырады? Біз сізді емдеуге көмектесейік. Еш жерім ауырмайды. Тексерілуге келдім. Түсінікті. Бұл кісіге жұмысқа жаңа қалып болған, соған справка алу керек дейді. Сондай. 5 мың теңге тұрады ғой. Жоқ, ешқандай справка керек емес маған. Енді өзім денсаулығым үшін келдім. Жай, өзің үшін келдім. Жұмысқа справка керек емес. Өзің үшін, өзіңді тексеруге келдің. Не болды сізге? Ескі кассет сияқты. Бір нәрсені қайталап. Ескі кассетіңе ұқсап кетеді? Тексересіздер ме? Тексермейсіздер ме? Әй, балам, сенің бар ғой, денің сау емес. Дені сау адам бекерден бекер емделуге келмейді. Апа, мен бұл жүрегін тексеріп жіберейін мен. Ал, көре. Мен бір ауырым шығарамын ғой сенің. Жүрегім қайықты өзі. Білмеймін. Мынау орыстардың жүрегінде біз жақтағыдай ма? Түсінікті. Сенің жүрегің тахикардия. Оппа! Жаңа сөз жаттым өпсің ғой. Енді өсіп келдік қой күніне күнге. Жоқ, енді не істеуім керек? Енді саған бір дәлелдер жазып берейін, осыны ішсең бірден жазылып кетесің. Үш мезгіл валидол ішесің, төрт мезгіл аналгин шай ішесің, сосын второй ішесің кешке. Кешіңіз, сіз точно дәрігерсіз ба? Оған күмәніңіз бар ма сіздің? Жоқ, просто почеркіңіз түсінікті екен. Қай балам, бері қараш. Ойы бұл. Саған көз түйген. Көз түйген? Көз түйген не ол? Орысшасы қандай? Ол, глаз, глаз, анау, бүйтіп, папал. Глаз папал? Глаз папал. Қай жерге? Елдім, бүйтіп. Барлық жеріңе папал. Тақ етіп. Иә. Барлық жеріңе глаз папал. Сонда не істейміз? Оны емдейміз. Емдейміз. Оны емдемесе болмайды, жаман ол. Оны емдейміз. Оның емі 300 мың теңге болады. 300 мың дейді? Иә, 300 мың теңге. Емделмейді. Мен таңғалып отырмын. Мынау сізді еміңіз. Оны медицина емдей алмайды. Тек қана біз емдейміз. 300 мың? Неге соншама қымбат? Әй, жарай! Сен қазақша білгенің үшін 2000 теңге істейді. Сіз, кешіңіз, сіз қазақ тілін тым арзандатып жіберген жоқсыз ба? Құдай-ай, мынау дегенің іші бауырыма кіріп бара жатыр ғой тура. Жарай, осы сенің тіл білгендігің үшін 10000 теңге бола ма? Келістік. Ал, міне, онда қазір емдейміз қазір. Өте, керемет ем, анау қымбат негізі үшінінен түспеген керек еді ғой. Қане, көзіңді жұм. Алас, бәле жаладан алас, қарекеттен алас. Анау пешеходтан өткенде алас, мәшінеден түскенде алас. Алас, қараңғы жерді жүргенде алас, лифтіге мінгенде түскенде алас. Болды, енді мүлдем ауырмайсың, сөз де түймейді. Міне. Рахмет. Оқасы жоқ. Мінекеңіз, 10000 теңге, бірақ бұны үйде де жасауға болады. Бұны тек қана маған келіп жасату керек, сол кезде ғана болады. Керемет, келесі аптада тағы да тексеріліп кетем. Бұл жерге қайтып келесің ба? Е? Сенің ақшаң көп ғой деймін? Жоқ. Просто сіздерде осындай сөз бар. Ауырып ем іздегенше, ауырмайтын жол іздейді деймін.